Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде жаңалықтар бүгін қазанның бірі, дүйсенбі. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттармен таныстыратын мен Алданазар Нағымет, суырда аудармада айтқан Садықова. Қызылорда жарығы холдингтік бірлестігі шаһардың 200 жылдық мерекесіне орай ашық есік күнін өткізді. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, қоғам белсенділері және блогерлермен кері байланыс арқылы тұтынушыларға сапалы қызмет көрсетуді көздейтін мекеме ұжымы өз жаңашылдықтарымен бөлісті. Сервистік жүйені жақсарту арқылы тұтынушыларға электронды қызмет көрсету Қызылорда жарығының басты талабы. Бүгінде аталмыш мекеме қала бойынша 86 мыңнан астам абонентті жарықпен қамтамасыз етіп келеді. Жұмыс процесінің 25% цифрландыруға көшкен. 2013 жылы біз Қызылорда қаласында энергиямен жабдықтаудағы кездескен проблемамыз төлем мәдениетіміздің төмендігі. Мына бізде төлем қаражатын жинау тұтынушылармен бірлесіп жұмыс жасау жағдайы былай қиын жағдайда болды. Біз сол кезеңде 75% көлемінде қаражат жиналатын болса, тұтынылған электроэнергияны қазіргі күнде 95-100 аралығына жеткізуге қол жеткіздік. Оның себебі біраз процестерімізді өзгерттік. Тұтынылған киловатт электроэнергияны автоматты түрде биллинг жүйесінде тез арада осы Қызылорда қаласы электржелілерімен бірлесе отырып, біздің базаға жеткізе отырып, оны тез арада тұтынушыға жеткізіп, оны әрі қарай мынау мобильдік приложение арқылы көптеген Қызылорда қаласында орнатылған терминалдар арқылы тұтынушыларымызға жол аштық. Энергосервис мекемесінің жұмыс барысымен танысқан көпшілікті электронды төлем жүйесіне арналған сауалдар қызықтырды. Қазіргі таңда қала бойынша 700-ден астам төлем терминал орналастырылған. Олар арқылы жүргізілетін әрбір операция комиссиясыз жүзеге асады. Бұл халықтың уақытын тиімді пайдалануына мүмкіндік береді. Сервистік қызметімізді жақсартуда тұтынушыларымызға барлық заманауи цифралық дәуірге көшу барысында да сервисімізді жақсартуға байланысты барлық әрекеттерімізді бейімдеп келесі этап трансформацияға көшу болып танылады. 2 жыл болды, бірыңғай төлем құжатына көшуге жұмыс жасалды. Оның базасы осы энергосервис мекемесінің базасында бүкіл тұтынушыларымыздың ақпараттық бір базаға жинай отыра, жылудың, судың, мусордың, тазалық қызметі, электроэнергия, жылу осы 5 қызметті бір жерге бір көзден бір ақпараттық түрде тұтынушыға жеткізуге мүмкіншілік жасалды. Пресс-турға қатысушыларға тұтынушылармен жұмыс жүргізу процесі де көрсетілді. Мәселен, қазіргі таңда Ақмешіт мөлтек ауданындағы нөмірі 16 көпқабатты үйдің ішкі желілік жұмыстары жөнделуде. Электр желілеріндегі түйісу тораптарының тозығы жетіп, жаңарту қажеттігі туындап тұр. Ал мынау үйдің келесі бөлігіндегі жөндеуден өткен электр желілері мен қораптары. Осыған дейін адам өміріне қауіп туғызып келген тоқ көздері қалыпқа келтірілген. Тиянақты жұмысқа жергілікті халықтың да алғысы ерекше. Мекеме мамандары көпқабатты үйлердің сыртқы жұмыстарын да қоса атқаруда. Энергосервис мекемесі, өздеріңіз білетіндей, қала бойынша 600 жерге қызмет көрсетеміз. Сол қызмет көрсетудің ішінде электр энергиясымен жабдықтау, сол және де көпқабатты тұрғын үйлердің ішіне бізбен келісім шартқа отырған үйлерге жөндеу жұмыстарын жүргіземіз, жарықтандыру жұмыстарын жүргіземіз. Сол сияқты қазір қала бойынша 2 жылдың төңірегінде біз бір 120 шақты үйге жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Әлде де жоспарларымыз бар, қалған үйлердің бәріне түгел жөндеу жұмыстарын, жарықтандыру жұмыстарын жүргізу. Жалпы баспасөз турында айтылған ұсыныстар негізінде мекеме жұмысын одан әрі жетілдіре түспек. Асқар Тәжиев, Бекболат Әбтен, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы. Бүгін халықаралық қарттар күні. Өмірдің ащы тұщысын көрген әр шаңыраққа береке кіргізіп, әр баланың тілеуін тілеп, немерелеріне ертегісін айтып отыратын қазыналы қарияларда шиеліктер құрмет төріне отырғызды. Қазақ халқы әркез дана ақылман қарттарын құрметтеп, айтқан сөздерін орындап, ақыл кеңестерін тыңдап, үлкенді ерекше қадірлей білген. Ізгі дәстүрдің бүгінде жалғасын тауып келеді. Оған шиелде өткен қарттарым аман сау жүрші атты мерекелік шарада тағы бір көз жеткіздік. Немере қыздарын бұрын мейірім мен шуақ тарағымен тарап отырған ақжаулықты әжелер ансамблі әнмен жазиралы даланың дархандығын паш етті. Кезінде осы шиелі ауданында майдангерлер ансамблі қалың жұртшылықты әуезі әнімен сусындатыпты. Бүгінде сол сарбаздар айтқан әндер өшпес мұра болып қалған. Сол ансамбль Алматыға республикалық телевидение басқарған концертке түсіп қайтты соғыстар мысалы үшін да. Жақсы жұмыс істеді. Енді бірақ уақыт деген өзінің еншісін алады ғой. Соғыстардың бәрі қазір дүниеден өтіп кетті. Ешкім қалған жоқ, бірақ солардың көзін көріп
Катарды сөгістерін тәлім тәрбесін көріп, әңгімесін есіп өскен біздер, қазіменке әлі сол сақынады кені жатырмыз. Бұл күстерінің орыны шүкір бос деп айта алмаймыз. Қазір сол ауылда, қазір кеңіз жігіттер сол ансамбльді құрап, өздері майдан келдір жоқ, бірақ сол ауылдың қазір қариялары өздері ансамбльді құрап, қайттан шығып жатыр сахнаға. Әжелер де шығып жатыр ол ауылдан. Бүгінде шелді 8153 зейнеткер бар, оның екеуі Ұлы Отан соғысының ардагері, ал 545-і тылда еңбек еткендер. Қарттарды қадірлеу олардың ізгі жолдары мен өнегелерін ұрпаққа үлгі ету бағытында ауданда толымды тірлік атқарылуда. Мерейлі мерекеде ақ батасын әр шаңыраққа бас болып отырған аталар мен ақжаулықты әжелерге құрмет көрсетілді, ақжарма тілектер айтылды. Облыстық бюджеттен екі Ұлы Отан соғысының ардагеріне 192.000 теңгеден ерен еңбегі үшін медалі мен озық еңбегі үшін ордендерімен марапатталған 12 тыл ардагерлеріне сауықтыруға бір жолғы материалдық көмек беріліп жатыр. 1941-45 жылдары тылда 6 айдан кем емес жұмыс істеген 545 тыл ардагерлеріне 72.000 теңгеден төленіп, барлығы 39.000.000 теңге қаржы қаралды. Думан, Шиелі әлеуметтік бүкіл облыста бірінші рет әлеуметтік қолдау орталығында 297 ардагер 40 мүмкіндігі шектеулі балалар демалып сауықтырылды. Бұл мемлекетіміздің қарттарға, айрықша қолдау күтетін жандарға деген шынайы қамқорлығының жарқын көрінісі. Жасында қаншалықты бейнет берсең, қартайғанда соның зейнетін көрсете көр деген сөзді үлкендердің аузынан жиі естиміз. Әдемі қартая білудің өзі баға жетпес бақыт екенін Нұрсүл Мұсабековамен жүздескенде сезіндік. Биыл 85 жасқа толған Кейуана әлі де тың. Қарттар күні құтты болсын, қалайық. Дендеріңіз сау, өмірлеріңіз ұзақ болсын. Отбасыларыңыз аман, бала шағаларыңыз тегіс. Қызығын көре беріңіздер. Соғысқа барғанбыз, соғыстан кейін қайтып елге келіп, одан үшін де қызмет істегенбіз. Сол үшін үкіметіміздің бұл жұмысына рахмет айтамыз. Енді осындай жақсы өмірде сендермен бірге бас қосып, ұзақ өмір сүріп жүре берейік. Үйдегі қарияң жазып қойған хатпен тең, қазыналы қарияларымызды баға жетпес байлыққа балауымыздың себебі осында жатыр. Тажмұрат Әлжан, Бауыржан Қожамұрат, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан. Тікелей эфирде жаңалықтар. Аралдық оқушылар аудандағы номері 3-ші мамандандырылған өрт сөндіру мекемесінде болып, өрт сөндірушілердің бір күндік жұмысымен танысты. Мақсат жасөспірімдерге қауіпсіздік ережелерін сақтап, өртті болдырмауға және тілсіз жаудың зардабы қаншалықты ауыр екендігін жан-жақты түсіндіру. Мұндай игі бастаманы аудандық Жас Отан жастар қанаты қолға алып отыр. Мекеме мамандары бөлімге келген оқушыларға өздерінің жұмысы туралы айтып, өрт сөндіру техникасы мен авариялық құтқару құралдарын таныстырды. Ал болашақта өрт сөндіруші болғысы келетін жастар өздерін толғандырып жүрген сауалдарын қойып, мол мағлұмат алып қайтты. Бүгінгі шарамыз жалпы жастарды отансүйгіштікке әскери қызметке даярлау мақсатында өткізілді. Жалпы оқушыларымыз аудандағы нөмірі 3-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің базасында әскери жаттығулармен, әскери техникалармен танысты. Жалпы бүгінгі ұрпағымыздың борышы ертеңгі отанымызды қорғау болып табылады. Оны әрбір ұрпақ, әрбір жас оны білуі тиіс. Батыржан Шалғынбаев атындағы номері 217-ші мектеп ұжымы ұстаз, оқушы және ата-ана арасындағы байланысты нығайту, өзара салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында толағай отбасылық сайысын өткізді. Отбасылық сайыста 4 команда бақ сынады. Сайысқа қатысушылар 5 кезең бойынша мықтылық байқасты. Отбасы бірлігін көрсетуді мақсат еткен жанұялардың бірі Ілиясовтар әулеті. Жарыс жолына шыққан Сұңқар командасы алғашқысында қарсыластарын алға жібергенімен келесі кезеңде ширай түсті. Іс-шараның пайдасы біздің балаларымызбен бірге осы жарысқа қатысып, көп деген уақытымызды бөлуге көп пайдасы бар. Сондықтан осындай іс-шаралар мектептерде жиі өткізіліп тұрса екен деп ойлаймыз. Жарыс қорытындысы бойынша спорттық дайындығын көрсеткен сұңқарлықтар бас жүлдеге қол жеткізді. Ал жүлделі екінші орын Қайсар командасына бұйырды. Үштікті Қыран отбасылық тобы түйіндеді. Барлық командалар атсалысты. Негізгі мақсат осы отбасындағы ата-ана және бала арасындағы қарым-қатынасты нығайту және ата-аналардың балаларға деген мейірімділігін, сүйіспеншілігін ояту мақсатында міне бүгін осы іс-шараны
үлкен қолып өткізіп отырмыз. Облыс салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының атынан бүгінгі қатысқан командалардың барлықтарына сыйлықтар мен марапаттаулар таратылды. Ата-аналармен осы ұйымдастырған мектеп ұжымына үлкен алғысымызды айтамыз. Бұл іс-шаралар толағай отбасылық сайысы алдағы уақытта да білім бөліміне қарасты барлық мектептерде өткізіліп жалғасын табатын болады. Ұйымдастырушылар бұл игі бастаманы қаланың өзге де мектептерінде жалғастыруды көздеп отыр. Ерболат Тұрсынғожа, Әділжан Бердібеков, Талғат Сыдықов, Досхан Сәтбай, Қызылорда, телеарнасы. Спорт жаңалығы. Қызылорда қаласының 200 жылдық мерейлі мерекесіне орай Еуразия спорт кешенінде қазақ күресінен түйе палуандар арасында республикалық ашық турнир өтті. Сыр елінің байрақты бәсекесіне еліміздің әр өңірінен жауырыны жерес кемеген кіл мықтылар қатысуда. Белгет кеше белдесетін балуандарға халықтың қолдауы ерекше. Шахарымыздың қозғасырлық мерекесі қарсаңында ұлттық спорт түрлері ұлықталды. Еліміздің әр түкпірінен 24 балуан бақ сынасқан байрақты бәсекенің бәсі жоғары. Шараның ашылуында сөз сөйлеген облыс әкімі Қырымбек Көшербаев спортшыларға сәттілік тіледі. Түрлі басқосулар, ұлттық достық дәстүрлер мен мереке тойлар спорттың осы түрінің қатысуысыз өткен емес. Күші басым түсіп жеңіске жеткен балуандар халықтың төбесіне көтерген құрметті адамына айналған. Күші атасы Қажымұқан есімі күрестің әлемдік элитасы қатарында алтын әріппен жазылған. Сыр елінде бастау алған алтын белбеу турнирінің Қазақстан барысы, Еуразия барысы, әлем барысы болып республикалықты халықаралық деңгейге дейін көтерілуі өңірде қазақ күресінің бұқаралық серпін алып жастардың спортқа қызығушылығын еселей түсті. Қазақта күшесін алып, толағай, балуан деп атап, оны ерекше қасиет қонған адам ретінде таныған. Сондықтан болар, бос кілемдегі әр кездесу көрерменге ерекше әсер сыйлады. Түйе палуандар арасында республикалық турнир өтіп жатыр. Қазақстанның түкпір-түкпірінен спортшылар келіп, қазір сайыс өтіп жатыр. Қазақ күресі қазір барлық Қызылорда облысының 7 ауданында, ауылдарында ашылған қазақ күресі қазіргі таңда қарқынды дамып келеді. Қазақстанда әлем чемпиондары, екі дүркін және Қазақстан барысының жеңімпаздары бар. Барлық палуандар бір-бір жақсы біледі негізі. Бағы мен бабы қатар келіскен балуандар турнирдің көркін қыздырды. 12 жұпты құраған спортшылар арасында ақтық айқаста Мақсат Исағабылов пен Еламан Ерғалиев жетті. Сырдың қос толағайының тартысында Еламан Ерғалиевтің мерей үстем болып, бас жүлде иесіне 2 миллион 800 мың теңгенің сертификаты табысталды. Ең алдымен осы Қызылорда халқын, өз туған жұртымды 2 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Қаламыз көркейіп, дами берсін, гүлдей берсін. Осы қаламызға айтатын үлкен тілегім. Екіншіден жарысымыз үлкен жоғары деңгейде өтті. Бүкіл қарсыластарым өз деңгейінде жоғары болды. Бірге күрес көрген достарым, бір жағынан қарсыластарым. Және де жарысым деңгей өте жоғары болды. Алдағы жоспар енді қазақ күрестеріне әлем барысы, Қазақстан барыстарында топ жару, және де жүлде күресіне олимпиада ойындарына қатысу. Өзге де жүлдегерлерге арнайы диплом мен қаржылай сыйлықтар табысталды. Нұрбеби Елубайқызы, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда, телеарнасы. Күндізгі ақпараттар реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kazterk.kz-тен Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал қазір бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Ауа райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Амандықта жүздескенше. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменен жасанған дастар ханы ас мәзірі тым бөлек шаңырағы күн секілді дөңгелеп. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы биік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар қонақ үйімен саунасы да қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше ләззат алсын жан сана. Арал ауданында күндіз 20-түнде 9 градус нөлден жоғары. Қазалда ауа температурасы күндіз 21-түнде 10 градус жылыны көрсетеді. Байқоңырда күндіз 22-түнде 11 градус жылы болады.
Кармакштасына бағанасы күнде 22, күнде 11 градус нөлден жоғары. Шалағашта ауа температурасы күнде 23, күнде 12 градус жылыны көрсетеді. Сырдарияда күнде 24, күнде 13 градус жылы болады. Шиелде сынап бағанасы күнде 25, күнде 14 градус жылыны көрсетеді. Жаңақорғанда ауа температурасы күнде 26, күнде 15 градус нөлден жоғары. Қызылордада күнде 24, күнде 12 градус жылы. АКШ доллары 363 теңге 7 тиын. Евро 420 теңге 91 тиын. Ресей рублі 5 теңге 52 тиын. Қытай юани 52 теңге 76 тиын.